Құрметті көрермен, біз келе эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Айта кетейік, өңірімізде 14 қараша күні 5-ші жыл қатарына өтетін дәстүрлі жыл кеніні байқауы өткен болатын. Сол байқаудың жүлдегерлері біздің бүгінгі студиямызда қонақта. Таныс болыңыздар. Жыл келіні 2023 байқауының бірінші орын иегері Бағланова Аслай, жыл келіні 2023 байқауының екінші орын иегері Әбжәмиева Айгерім және жыл келіні 2023 Сайлаубаева Айтолқын біздің студиямызда қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Керемет, енді жүлдегерлеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Әрине, ең бірінші сұрақ, енді осы байқау қалай өтті, қандай кезеңдерден тұрды, иә? Осыған толығырақ тоқталайық. Айтолқын, өзіңіз білесіз бе? Баршаңызға қайырлы таң. Біріншіден бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Байқау ең алғашқысында бір 20-30 шақты келіндеріміз келіп, осы Ақтөбе қаласының мен деген келіндері келіп, бақтарын сынап кастинг өткен болатын. Кастингті мана қалалық мәдениет үйінің қызметкері Төлебаева Фариза ханым өткізген болатын. Сол енді 20-30 қыздың арасынан іріктеліп, суырылып, мен деген 9 келін таңдалып шығып, сол 14-ші осы қараша күні 9 қыз өздерінің барлық өнерлерін, барлық жаңағы қырсырларын сол 14-ші қарашада көрсетті. Кастингтен өтті, яғни. Енді бұл байқау қандай кезеңдерден тұрды? 9 қатысушы қатысты, алайда кезеңдермен толығырақ өздеріңіз айтып көрсеңіздер. Байқау кезеңдері 4 кезеңнен тұрды. Жаңа айтып жатыр ғой, Айтолқын мен деген келіншектер өтті деп. Бірінші тур енді ондай қатты қиын болған жоқ негізі, сайыстың турлары. Біріншісі таныстыру болды, екінші өз өнері, үшінші ас мәзірі, төртінші дефиле болды. Яғни келіншектер өзінің жаңа ақылдылығымен қатар, сонымен қатар өзінің сәнділігін де көрсететін соңғы турмен аяқталдық. Енді бұл байқаудан өздеріңіз қандай әсер алдыңыздар? Әйгерім ханым, өзіңіз айтып кетсеңіз. Бұл байқаудан әрине салт-дәстүрді қалай құрметтеу керегін, үлкенге қалай құрмет көрсету керегін, бәріміз сол сахнада өзіміздің ата-енемізді, жолдасымызды, көпсі өздерінің балаларын алып шықты, олардың сахнада өздерін қалай ұстау керегі, әртүрлі салт-дәстүрлерді көрсетті. Мысалы, таныстыруда бірі болса, беташар салтын көрсетсе, екіншісі мысалы, алып қашу, әртүрлі салттарды көрсетті. Ол келген көрермендерге, келген жас буындарға үлгі болады деп ойлаймын. Мысалы, қандай келген көрермен, мысалы, үшінші кезең ас мәзір болса, сол кезде қандай қазақтың біз білмейтін, жастар білмейтін қандай ұлттық ас мәзірлер бар екенін білді деп ойлаймын. Және өзім де білдім оның ішінде. Енді ас мәзірін дайындадық деп айтып жатырсыздар. Енді қандай ас дайындадыңыздар? Жалпы бұл байқауға деген дайындық барысы қалай болды сіздерге? Мен айтайын, негізі ас мәзірінде енді айтып жатыр қой, бұрын соңды көп жасалынбайтын, аты мүлдем айтылмаған тағамдарды жасауларды берді және бір-біріміздікін қайталамау керек болды. Сол себепті мен бұрын соңды естімеген, бірақ сол тағамның құрамын айтқан кезде танитындай бір ас мәзірін дайындап келдім. Ол сүбе қабырға деп аталады. Сүбе қабырға деп қысқаша айта кетем, ол ана жаугершілік заманда біздің жаңағы адамдардың қарны ашқан кезде, тамақты пісіретін от болмаған кезде, сол кезде топырақты тереңінен қазып, астына сол тағамды пісіретін болған. Қарындар ашқан кезде аш қалмас үшін сол тағамды солай жейтін болған. Сондай бір ерекше тағамды жасап мен халықтың есінде қалғанмын сол кезде. Сіздер? Мен қазақтың ұлттық тағамдарын бірі қарынбүрме дайындадым. Қарынбүрме деген ол қазақ халқы баяғыдан, мысалы қыстың кезінде, ол кезде қазіргі замандағыдай холодильник болмаған, қалай сақтау керек тәсілдерін білмеген. Сол сияқты олар жолға шыққанда, сапарға шыққанда немесе қарапайым үйде қыстық азық түліктерін қалай сақтау керегін білген. Сол дайындалған тағамды қарынға немесе қартаға салған. А мен бұл тәсілді тек қартаға салу арқылы қазылар алқасына ұсынған болатын. Біздің жалпы қазақ халқында өте біз білмейтін, біз естей білмейтін ұлттық тағамдар көп екен. Мысалы, жоқ, менің дайындаған тағамым біздің қазақта үйге сыйлық қонақ келген кезде ең бірінші әрине ыстық тағамдардан бұрын бас тартылады. Яғни сол келген қонаққа қойдың басы сойылып, манағыдай үйтілген қойдың басын асып, жағын бөліп, мысалы құлағы жақсы естісін деп сол жерде отырған жастарға екі көзін бір адамға тең беріп, көзі жақсы көрсін деген ниетте береді. Және соның қасына әрине асылған ниет, сонымен қатар тағы да
ұмытылып бара жатырған тағамның бірі жау жүрек деген тағам. Оны әйелдер бұрынғы заманда тез-тез дайындалатын тағам болғандықтан қойдың іш майынан жасалады, бауыр араластырып майға қора қоятын тағам түрі. Кезінде батырларымыз жауға қарсы шыққанда сонда жауынгерлерге арналып дайындалатын тағам түрін дайындады. Сонда енді жалпы өздеріңіздің келін болып түскендеріңізге қанша уақыт болды? Мен негізі түбі терең Маңғыстаудың келінімін, ада елінің келінімін. Келін болып түскеніме менде бұйырса осы жылы 5 жыл болады екен. Отбасында менің жолдасым жалғыз бала, ата енемен тұрамын, ата жесінің бір немересі бар. Алла қаласа енді алдағы уақытта көбейе береміз деген үміттемін. Менде дәл асылайдікіндей. Жасым 22-де осы байқауда ең кішкентай мен болдым. Келіндік тәжірибесі бар келінде мен болдым. Ең кішкентай бір жарым жыл бар болғаны. Ада елінің келінімін. Асылайды күнде дәл сондай. Жалғыз бала ата енемен тұрамын. Барлығыңыз адайдың келіндері екенсіздер. Айтып қалған өзіңізше. Мен келін болып түскеніме 5 жыл болды. Екі бөпем бар. Мен осы Ақтөбе облысына қарасты Байғайын ауданы Қараөкелді ауданында келін болып түскен 5 жыл болады. Ожырай Жамбай елінің келінімін, алғаш табалдырық болып аттаған келінімін, жолдасым 8 ағайынды. Сол 8 ағайынды шаңыраққа алғаш келін болып аттаған, алғашқы келінімін, табалдырық аттаған. Керемет. Енді бұл байқауға қатысқан уақытта жалпы сіздердің отбасыңыздың, жолдасыңыздың көзқарасы қандай болды? Мен бастайын. Мен негізі осындай бір қазақы дәстүрді дәріптейтін отбасы мен келіннің жаңағы ата ененің келіннің жолдасының ара қатынасын сыйластығын одан әрі әрлей түсетін осындай сайыстарға негізі қатысқым келіп жүрген. Осы сайысқа қатысам деген кезде менің отбасым барлығымыз бірігіп, барлық кезеңге бірігіп дайындалдық шыны керек. Осы тұста мен өзімнің ата енеме, жолдасыма, тума-туыс, кім көмектесті маған сол кісілердің барлығына көп-көп рахмет айтамын. Енді сол өзім ойлайым, осы бірлескен жұмыстың арқасында, осындай сыйластықтың арқасында, татулықтың арқасында осындай нәтижеге жетіп отырмын деп ойлаймын. Сондықтан ол кісілерге көп-көп рахмет. Керемет. Сіздіңше. Біріншіден мен осы байқауға қатысатын кезде, осы 5 жыл қатарынан ұйымдастырылып жатыр деп айтып жатыр ғой. Инстаграмнан әрдайым көріп отырамыз. Қатысқым келеді деп армандайтынмын. Сол кезде наурыз айында абысында байқау өткен, сол кезде мен қасыма абысын біз деп қатысайықшы, көрейікші деп барымша тырысқан, бірақ абысын таппадым да. И осы Фариза ханым өзінің статусына салған болатын, осындай байқау өтеді, кім қатысады дегенде, мен қатысам деп асығып, қаншама құлшыныспен келген болатын. Осы бастамамды қолдаған өзімнің ата енеме, жолдасыма алғысын білдіремін. Және де осы мен жалғыз шыққан жоқпын, үлкен командамен шықтым. Соның бірі өзімнің жұмыстастарым, Санараулар мәдениет үйі қаламыздағы, соның басшысы Гүлвера Советовна үлкен алғысын білдіремін. Соның қолдауымен, соның идеясымен шықтым. Сол идеяны қолдап кеткен өзімнің ата енем, жолдасым. Жолдасым әскери қызметтегі адам, барлықтарыңыз білесіздер, оларда бос уақыт болмайды. Сол мен үшін арнайы осы 14-ші қараша сұранып жұмыстан келгеніне үлкен ризамын. Енем жол сер қызметкеріне жасайды. Ол енді 4 күн үйде, 4 күн жұмыста. Сол арнайы мен үшін ол кісі де жолдан қалды. Сол ата енеме, жолдасыма, коллективіме, достарыма үлкен рахмет. Енді расымен қолдаудың арқасында осында үлкен жетістікке жетіп отырсыз. Айтолқын ханым, енді сіздің отбасыңыздың көзқарасы қандай болды? Енді жалпы өзіңіз осы өңірдің жыл келіні 2023 атағын жеңіп алдыңыз, иә? Жалпы өзім негізі Атырау облысы Құлсары қаласының тумасымын. Сол жақта туып өстім. Содан кейін Ақтөбе қаласына бет бұрып осы жақта жоғары оқу орнында оқыған кезімде жалпы сахнаның адамы болдым. Яғни студент кезім сол сахнамен тікелей байланысты болды. Одан кейін тұрмыс қарғаннан кейін дәл осылай өнерімді тұншықтырмай, әрдайым әр бастамама қолдау жасайтын, ең әуелі әрине ата енеме алғыс айтқым келеді. Жоқ, қатыспайсың. Негізі осы байқау көп қазіргі келіндерге үлгі болады деп ойлаймын. Қазіргі ата енелерге мысалы келіндерін қалай қолдап жатыр, мысалы бізді ата енелеріміз, қасымыздағы жолдастарымыз қатыспайсың демей мысалы үнемі қолдап жатады. Өте жақсы көзқараспен қарады, қабылдады. Өте өткені тағылымы мол, сондай тәрбие беретін жан жақ адамның, келінің жан жақтылығын тек қана қатысып қана қоймай, осындай міне әдемі құрдас келіншектер жаңа орта таптық. Сонымен қатар ұйымдастырушы Фариза ханымға көп-көп алғыс айтамыз. Осындай
жастарға үлгі болатын осындай байқау ұйымдастырғанына. Енді бұл байқаудың негізгі мақсаты да осы секілді, жалпы келіннің бойында осы инабаттылықты, ибалықты, қасиеттерді қалыптастыру. Енді бір сіздерге ортақ бір сұрақ қояйыншы, қазіргі таңда осы жас қыздар ата-енемен бірге тұрудан, яғни аяқ тартып жалтарып жатады. Негізгі өздеріңіздің тәжірибеңізбен бөліссеңіздер, негізі жас қыздарымызға қандай кеңес бересіздер? Мен айта кетейін, жалпы өзім 3 жыл ата-енемен бірге тұрған келінмін. Яғни ата-енемен бірге тұру, ол үлкен бір университетте ойлаймын. Ата-енемен тұрған келінің тәрбиесі де, оның ойлау қабілеті де басқаша болады. Жасыратыны жоқ, ата-енемен көп, қазіргі өздеріне де айта аламын, өздеріне әр қонақтық сайын айтам. Мен ененің мектебінен өткен алғашқы келінмін деп. Енемен тұрған кезде, мысалы, қандай қонақ келсе де, енең саған айтып отырады да, міне осы мынау саған осындай тумаң болады, осы кісі саған осындай тумаң болады, осылай сәлем бересің, осылай араласасың деп. Сол тұрғыда негіз ата-енемен тұрғанның үлкен бір плюсы деп айтады ғой, яғни қазақ тілімен айтқанда үлкен бір плюстары көп. Соны дұрыс қабылдай білу керек. Ата-ененің мектебінен өткен келін ешқашан да ол дүниеге жаман ұрпақ алып келмейді, және де өзіде өз қайын жұртына сыйлы, жақсы келін болады деп ойлаймын. Енді бүгінгі тақырыбымызға байланысты сұрақ қойсам, жалпы осы тақырыпқа байланысты армандай білесіз бе деп аталады. Жалпы бұл Айгерім ханым өзіңіз де айтып жатырсыз, ең басында бұл да менің арманым болатын, осындай байқауларға қатысып дедіңіз. Енді қазіргі таңда сіздің кезінде не армандадыңыздар, және де сол армандау мақсатында қандай іс атқардыңыздар, сол арманға жеттіңіздер ме? Енді адам армандай берсе көп қой. Ананды армандайды, нанды армандайды, сол арманға жеткісі келеді. Енді әлі де армандаймыз, оны жасыратын ештеңесі жоқ. Мен енді арман дейтінде енді үлкен арман бар, бірақ сол арманға жету жолында біз еңбектеніп жатырмыз деп ойлаймын. Бірақ қазір де жаман емес. Мен қазіргі таңда Ғұбайдолла Ақтаев атындағы номер 6-шы мектеп гимназиясының бастауыш класс мұғалімі болып қызмет атқарамын. Мұғалім болғаныма 7 жыл болды. Енді армандарымның бірі ол өзімнің шәкірттерімді тәрбиелеу. Енді қазіргі заманда оқушыларды тәрбиелеу өте қиын, сонымен қатар білім беру де өте қиын. Сол себепті енді арманның бірі орындалды деп ойлаймын. Менен озып, менен асып ғылым болса, ғалым болса, немесе өзінің бір белгілі бір осы өмірде орнын тапса, мен үшін сол арман. Айгерім ханым, сіздің де пікіріңізді білгіміз келеді осы тұрғыда. Иә, арман әрқашанда орындалу керек, оған тырысу керек адам әрқашанда. Мысалы, мен кешегі байқауда өзім жаңа түскен жас келінмін. Мысалы, сахнада қаншама отбасылар ата-енесін, жолдасын шығарып жатты. Мен де өзімнің ата-енемді, жолдасымды шығардым. Бірақ бір қызыққаным, көбісінде 3-4 баладан екен да, арттан ерген ұрпағы. Мен де пока уақытша ұрпақ жоқ, енді Алла қаласа бола жатар, бұйыртса. Сол кезде қызыққаным 4-3 баласымен ортаға шығып, сахнаның сәнін келтіріп атқанда, мен де армандадым. Мен пока жаспын, келіндік бір жылдық қана тәжірибем бар, көбісі 4 жылдан жоғары, 24 жастан жоғары келіндер қатысып жатты. Мен армандадым, келесі жылы келем, мен де осындай қарсыластарым келіндер сияқты 3-4 баламен сахнада толып шығам деген өзімнің арманым, мақсатым бұйыртса. Арманыңыз орындалсын. Бір жылы, әйтеуір жыл келіні байқауының жеңімпазы болуға келем. Айдолқын ханым. Жалпы армансыз адам қанатсыз құспен тең дейді ғой. Кез келген адамның ішінде өзінің армандары болады. Бірақ Аллаға сансыз шүкір дейміз, әуелі Алла. Қазіргі таңдағы осы сүріп жатырған өміріміз барлығы осы бала кезде армандап кеткен. Мысалы, дәл қазір телеарнаға келуіміздің өзі бір арман. Біреудің қолы жетпейтін, біреудің жаңағы қолы түсе бермейтін, мысалы, осылай көпшілік қауымның алдына шығудың өзі бір үлкен арман болатын. Мысалы, бізге осындай мүмкіндік беріп отырған осындай істерге де көп-көп рахмет айтамыз. Енді қазір шүкір барлық армандарым орындалды. Жалпы өзімнің бір ұстаным бар. Бүгін кеше армандадым, бүгін мақсат қойдым, ертең орындалады деген сияқты. Кез келген арманға жету үшін оған әрекет ету керек, оған мақсат болу керек. Бірақ бала күнгі армандарым барлығы орындалған сияқты. Өзім жалпы қазақ тілі мен әдебиеті мұғалімі болғым келді. Мұғаліммін қазіргі таңда. Бірақ қазіргі таңда декреттемін енді. Екі баланың анасымын, сондықтан декреттемін. Бірақ армандарым барлығы орындалып жатыр, шүкір.
Енді дұрыс айтасыздар, кез келген қыздың арманы ол сәтті тұрмысқа шығу, аяулы жар атану, үлгілі келін болу, сонымен қатар ардақты ана атану. Негізі осы тұрғыда енді сіздердің осы бір жеткен жетістіктеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Әрине алдағы уақытта армандарыңызға мақсат қойып, сол арманыңызға жетуге тілектеспін, сәттілік тілейміз.